Наурыз айының 24 мен 27 аралығында Тайландтың Паттайя қаласында байдарка мен каноэ есу бойынша Азия чемпионаты өтті. 18 жасқа дейін және одан да жоғары жастық дәрежедегі қатысушылар арасында өткен байрақты бәсекеде түркістандық команда 14 жүлдеге қол жеткізді. 12 елдің мықты спортшылары қатысқан жарыста олар 5 алтын, 7 күміс, 2 қола медальді иеленді. Құраманың бас бапкері жарыс оңай болмағанын айтады. Почетный знак ассоциации нашей. Енді жарыс шынымды айтсам қиын болды. Сол жарысқа келген кезден бастап өз ауа райы Тайланд, мысалы Паттайяның не деген ыстық, қан жақ біз еще суықтан шыққаннан кейін бізге өте қиын болды, действительно. Но біз алдын ала барғанымыз соның өзі көмектесіп, Аллаға шүкір, действительно балалардың бәрі дайындалып сол жақта и өздерінің жететіндей жетістіктеріне жетіп, Аллаға шүкір, жеңіспен оны оралдық. Паракануэден ерлер арасында 200 метр қашықтықта жарыс жолына шыққан Бейбарыс Спатай сәтті өнер көрсетіп, қоржынға бір алтын, бір қола медаль салды. Осыдан 4 жыл бұрын Азия чемпионаты тоже Таиландта өткен еді. Ол кезде бірақ лодканың ақауына байланысты мен дисквал алған едім, то есть жеңіске жете алмаған едім. Осы жолы сол кезде уәде бергенмін өз-өзіме. 4 жылдан кейін болатын Азияда уже отамын деп, жаңағыдай бірінші орын алып, көктігім жер беретіп, Қазақстан әнұранын ойнатам деп. Енді көріп тұрғандарыңыздай, осы жолы сол уәдемде тұрдым. Көктігімізді көтердік және әнұран айттық. Өзімнің жарысатын класымда, то есть КЛ-2 категориясында өзім жеңіске жеттім. Және де жаңадан бастаған аутригер БЛ-3 категориясында жаңадан бастаған спорт түрім. Ол енді содан уже қола медаль иегері болдым. Паттайя қаласында өткен жарыста ересектер арасында әйелдер байдаркасында 1000 және 500 метр қашықтықтарда 2 алтын жүлдеге Наталья Сергеева қол жеткізді. Ал жасөспірімдер арасында каноэнің жекелей есуден 500 метр қашықтықта алтын жүлдемен Полат Төребеков қуанта. Жалпы Түркістан облысынан жарысқа 8 спортшы қатысқан.